Жалғастырамыз. Облыстың жедел жәрдем қызметіне 32 жаңа көлік табысталды. Бұл халыққа көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын арттырмақ. Жаңа автокөліктер науқасқа алғашқы көмек көрсетуге арналған қажетті құралдармен толық қамтылған. Ладалар құсатты автокөліктер жергілікті ауруханалар мен емханалардың науқастарына жедел қызмет көрсетуге дайын. Соңғы медициналық құрылғылар арқылы азаматтарға алғашқы көмек көрсету оңтайлы болмақ. Ең басты байлығымыз халықтың денсаулығы. Ал енді денсаулық саласындағы ең бір маңызды бағыты ол жедел жәрдем көрсету мәселесі. Көптеген аурулар, өте қауіпті аурулар осы бірінші сағаттарда жедел жәрдемді көрсетуге байланысты оның арғырайғы дамуы. Сондықтан да біз мынау жедел жәрдем медицинасын облысымызда тез арада қайттан модернизацияны өткізіп, осындай жаңадан құралдар, көліктер алып, соны жаңалауға кірістік. Қазір өңірде 8 денсаулық сақтау нысанының құрылысы жүріп жатыр. Олар Кентау, Жетсай, Мақтарал, Сайрам ауданы мен Түркістан қаласына тиесілі. Оған қосымша шалғай елді мекендерде 19 модульдік медициналық бекет ашылмақ. Бұдан бөлек жақын арада 14 жедел жәрдем автокөлігі келетін болады. Бұның барлығы осы қазіргі медициналық көмекті ауылдық жерге жақындату мақсатында мынау емханаларда жедел жәрдем станциясының екінші пункті сияқты ашылып жатыр. Ол жерде созылмалы ауру бар науқастарға көмек көрсетіледі. 335 миллион теңге бөлініп, облысқа 32 автокөлік алып беріліп жатыр. Маркасы «Ладалар» деп аталатын мына автокөліктер медициналық талапқа сай барлық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. 300 миллион астам қаржы жұмсалған. Бұл темір тұлпарлар аудан және қалаға жол тартады. Келесі жылы алдағы уақытта бюджет қаражаты есебінен тағы да 60 санитарлық автокөліктер жабдықталады деп отыр. Облыстағы медицина саласын дамыту басты назарда, саланы жаңғырту ісі әлі де жалғасады. Мұндай көліктермен алдағы уақытта барлық аудандар толық қамтылмақ. Келесі жылы республикалық бюджет қаражаты есебінен қосымша 60 санитарлық автокөлікпен жабдықтау жоспарланып отыр. Түркістан қаласынан Мадина Асембек, Нуридин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, жаңалықтар.